Қостанай облысында 18 жол учаскесін су шайып кетті. Жітіқара мен Ресейдің Маринов елді мекені бағытындағы трасса және Арғалықтан Торғайға баратын жол жабық. Жергілікті маңыздағы 7 жолда көлік қозғалысына шектеу енгізілді. Ресми мәліметке сүйенсек, облыс бойынша 213 үйді су басқан. Тасқын судың ортасында қалған ауылдарға азық-түлік, тұрмыстық заттар тікұшақпен жеткізілді. Жан-жақтан барған гуманитарлық көмекті еріктілер тізім бойынша таратып жатыр. Менин тилерим халқым сабырлы болу керек. Өзімізді өзіміз үрейге бой алдырмауымыз керек. Бірінші бағыты үйімшіл, ниет керек. Бөлінген заттарына азаматтар істеп атыр. Соған мүмкіндік берейік, сабырлықпен кезекпен тұрып, жасаған қайыр шүкіршілік етсін деп алайық.